Йоу, барлықтарыңа салам достар, сіздермен видео артында отқан мен Нурик, және де менің қызықты да керемет видеома қош келдіңіздер. Видеоның тақырыбынан немесе, превьюдан көріп тұрғандарыңыздай мен бүгін, полицейский болып, яғни мент болып, қылмыскерлерді ұстайтын боламыз. В общем, видео өте қызықты болды, сондықтан қазірден бастап лайктарыңызды басып, арнама тіркеліп кетулеріңізді сұрайтын боламын. И, мен осы үшін, Blackcoin салып қойған болатынмын, яғни бұның бәрі әрине контент үшін. И, в общем, қазір маған услугияға кіріп, военный билет алу керек болатын болады. Так, бұл жерде военный билетті қазір тауып алайық достар. Так, мынау емес. Так. И, в общем, қазір іздеп тауып алатын боламыз. И, в общем, мінекей біз военный билетті таптық. И, қазір оны 130 Blackcoinға сатып алатын боламыз. Так, сонымен қатар, маған не істеу керек болатын болады. Мен, видео түсірместен бұрын өзіме законопослушница алып алған болатынмын. И, қазір пол өзгерту керек. Бұл чтобы мен ойынға кірген кезде, женщинаны басып, ана бомжиха бар ғой, соны алу үшін осылай не істеген болатын. Осы женщинамен кірген болатын, яғни ойынға. И, в общем, қазір мен мына жерден симка алайын деп тұрдым, бірақ, симка ала алмадым. И, в общем, қарай видеоны көре беріңіздер. И, в общем, мен қазір ГИБДД жұмысына тұру үшін, яғни полицейский болу үшін осы ГИБДДның өзіне келдім. И мына жерден біз Қадыровтың несін өтейін десем, бұл жерде, ник өзгерту керек болды. И, қазір біз никімізді өзгертіп алатын боламыз. Қазір біз, мына жаққа Нурик, YouTube деп, жазып көретін боламыз. Бірінші, яғни осы өзімнің никімді, осылай, так, YouTube, и, YouTube, осылай жазып, қазір, так, уже бұндай ник занят екен, яғни уже бұндай никпен, адам бар деген сөз. И қазір біз бұны Нурик ютуберге өзгертіп жазып көретін боламыз. Так, YouTube, и бер, ютубер деп жазып осыны көретін боламыз. Қазір осыған ауысса. И мінекей, и біз уже атымыз өзгертілді. И енді бізге, не істеуге болады, яғни ГИБДД жұмысына тұруға болады. Так. И қазір біз дальені басып, көретін боламыз. И, в общем, менде медкарта жоқ екен. И, в общем, қазір соны біз алып, сосын бірақ келетін боламыз. И, жаңа мені ойыннан шығарып жүріп, и ойынға қайтып кеткен кезде осы жақтан, вокзалдан шықтым. И мына жерде менің подписчигімді көріп жатырмын, яғни Алмас тиктокер деген. И бұл, лайк басып кетіңдерші деп айтып жатыр. Бұған әрине Абдуси. Осылай мені көріп жатқан немесе, видеомды көріп жатқан подписчиктеріме үлкен рахмет. И, в общем, осылай қазір біз енді медкарта алуымыз керек, жалпы, бірақ мынаған қазір рука қабылдады. И, в общем, осылай қазір енді біз медкарта алып алатын боламыз, больницаға барып. И осылай, мен мына жақта Асхат деген балаға, дәвіздетіп тастап едім. И ол, маған давай деді. И мына жерде, ол мен ютубымның, атын сұрап жатыр, яғни сен ютуберсің ба деп. И осылай қазір жазып жүретін боламыз, Нурик КРМП деп. И біздің қазір мақсатымыз, қазір бізге медкарта алып, и ГИБДД-ға тұру керек болатын болады. Осылай мен видеоны көпке созбайын деп, яғни медкарта алған жерімді көрсетпедім. Жалпы медкартаны алып, уже келіп жатқан кезім. И осылай, осы Қадыровтың жауаптарына, яғни сұрақтарына жауап беріп, и қазір біз ГИБДД-ға кіретін боламыз. Енді бұл жерде әрине мен 2x-пен өткізіп жіберетін боламын. Өздерін стопқа қойып, қарап алатын боласыңдар, если кіргілерің келіп жатса. И осылай біз, ГИБДД жұмысына кірдік, мінекей. Так. И мына есікті бірінші қазір ашып жіберейік. Так, тоқтаңыздар. И, мінекей, так. И, осылай ашық тұрған кезде кіріп, қазір біз формамызды ауыстырып алатын боламыз. И формамызды киіп алдық. И, осыдан кейін біз енді екінші рангқа өту үшін осы жердегі сұрақтардың бәріне жауап беретін боламыз. Мен бұны әрине көрсетпеймін, өйткені бұның бәрін көрсетіп отырсам, уақыт көпке созылып кететін болады. Яғни бұны өздерің ютубтан немесе, тиктоктан қарап алсаңдар болады. И осылай мен, кешке ойынға, яғни кешке таман кірген болатын. Қол тимей жатты, яғни
Мен бұл видеоны жалпы обедте түсіріп жатқан болатынмын, и жұмыстар болып қалып, и кешке қарай қазір түсіріп жатырмын. Мінекей сағатты көрсетіп жіберейін. И 8-ден 16 кетіп жатыр, бірақ бұл Қазақстан уақытымен 12-ден 16 кетіп жатыр. И қазір біз өзімізге задание алып алатын боламыз. Қазір маған бұл жерден бір адамды өлтіріп, и бір адамды неге қамау керек қой, яғни түрмеге. Сондай. И сол заданияны алдып, қазір соны орындайтын боламыз. Біз қазір ең алдымен бізге не істеп алатын боламыз. Қазір мына жаққа кіріп, и осы жақтан біз қазір өзімізге машина арендовать етіп алатын боламыз. Кибеттің машинасы и Nessa 11, 15 деген. И бұны қазір қыздырамыз, и біз қазір базадан адамдарды қарайтын боламыз. И біз қазір адамды ұстамастан бұрын өзімізге оружие алайын деп шештім. Яғни міне дровашқа 20 алып алдым, яғни қосымша. И сонымен қатар қазір біз өзімізге маска киіп алатын боламыз. Чтобы на команд неден картадан көрінбес үшін. Қазір info несімен командасымен осы жерден енді біз масканы тағып алатын боламыз. И осы маска арқылы картадан бізді адамдар көре алмайтын болады, яғни картадан біз көк болып көрінбейтін боламыз. И менің жаңаға іздеп жүрген адамым бұл Рублевка жақта, яғни бізге жақын, яғни. И сол жаққа барып, қазір соны ұстап көретін боламыз. В общем, мен ананы ұстайын ба десем, ол қасына жетейін деп жатқан кезде өзіне жоқ болып кетеді ғой, яғни ойыннан шығып кетеді. И мен қазір Алим деген бір басқа адамды ұстайын деп жатырмын, яғни бұл маған жап-жақын жерде жүр. Қазір сол жаққа барып көретін боламыз. Енді біз қазір наручник тағатын команданы жазып аламыз, и қазір сол Алимге қарай баратын боламыз. И осы жолдармен қазір кететін боламыз. Бізге ол ең жақыны болғандықтан соны таңдадым. И мен мына жерге келдім, и оны қазір іздеп алатын боламыз. Осы мына картада сап-сары болып жанып тұр, яғни бұл осы жерде жүрген деген сөз. Бұл жердегі адамдардың біреуі емес қой, по идее. Мыналар емес, мына машинаны қарап көрейікші. И машинаны қарап көрейік. Мынау ойыннан шығып кетеді ғой, ема. Ұстауға прям сәл қалдық десем де болады. Біз келмей жатып бұл ойыннан шығып кетті. Енді біз база деп басқа жақын тұрған адамдарды қарайтын боламыз. И мына жерде бір, яғни мен ұстайтын адамым дәл осы жерде тұрған еді. Мен бұны машинадан шығып қазір ататын боламыз. Бұған қарай оқты қосыртайық. Вообще улан алмай жатыр, яғни и бұл қашып кетпеу керек. Қазір машинаға мініп, бұның алдына машинамызды қойып қойып, и дровашпен атам деп тұрмын қазір. И мынау қашып кетті. Мына машина вообще тартпайды, яғни мен ранкымды көтеріп, или бір машина алу керек болады маған. Мына машина вообще тартпайды. Солай бір осы адамнан айырылып қалдым, яғни. И в общем, жаңа менде пинг болып ойыннан шығарып жіберді. И мына жақта өзіме напарник тауып жатырмын. И бұл басында бұл орысша жазады. И сосын мен бұдан қазақсың ба десем, қазақпын деп тұр. И осылай қазақ бала тауылған болады, яғни напарник болуға. Осылай кетіп жатқан кезде мен бұған видеодасын деп айтып жатырмын. И мына жақта Пахан деген жалпы бала тұрады, яғни мен оны ұстайын деп. И мынау маған сұрақ болады ғой, яғни ютуберсің ба деп. Мен я дедім. И в общем, если осы бала сен видеоны көріп жатсаң, комментарияға жазып кет, яғни бұл менмін деген сияқты. И в общем, мына жақта Панда деген адам бар, яғни Панда деп қой, Пахан деген адам бар. И сол бізге жақын тұрғандықтан осыны айтайын деп жатырмын. И мынау ура, мен видеодамын, туптамын деп қуанып жатыр. И осылай машинамен кетіп жатқан кезде ойыннан шығарып жүреді ғой, яғни ойыннан кик беріп жүреді. И енді ойынға қайтып кіретін боламыз қазір. Ойынға қайтып кіріп, и мен розыска бар адамды уже тауып алдым, яғни бұл маған өте жақын жерде жүр. И қазір оны ұстайтын боламыз, яғни бұл біздің уже бірінші адамымыз десем де болады, яғни қазір осыны прям жақын тұр, ұстауға шанс өте көп болып тұр, сондықтан қазір оны ұстап көретін боламыз. В общем, осылай біз машинамды қойып кетіп, өзіме қазір міне наручник тағатын команданы жазып алдым. И қазір мына жермен крисаланып барып қазір өлтіріп тастау керек болады. И өлтірген бізде санала беретін болады. И мына жаңағы адамды тауып алу керек бізге. Бұл қай жерде жүрген вообще мынау емес. И мына үйге кіріп көрейікші, мынада ма екен? И бұда да емес.
Бұл қай жерде болды сонда? Мынау емес па? Мынау ғой достар. Бұны қашып едік. Бұны мен өлтіріп тастайын ба десем, бұл мені өлтіріп тастайды ғой. Бұдан кейін қалай ГИБД-ға кіргім келеді, бұдан кейін қалай полицейский болғым келеді. В общем, осылай, мен біресе, бір адамды ұстағым келеді, яғни біз ұстайын деп жатқан кезде бұл ойыннан шығып кетеді, немесе мен ұстайын деп жатқан кезде маған краш беріп жібереді, сондай ситуациялар көп болды. И жап-жаңа ғана сендер көрдіңдер, мен ұстайын деп жатқан адамның өзі мені өлтіріп тастады. И бұл прям сен ойынға желаныңды вообще түсіріп жібереді десем де болады. И в общем, осылай, егер де осы видеоның екінші частысын қаласаңдар, осы видеоға, кемінде бір 25 лайкпен 200 просмотр жинап тастаңдар, и мен келесі сериясын шығаратын боламын, яғни жалғасын десем де болады. И в общем, ал сендермен болған мен Нурик. Давайте.